Ассаламу алейкум, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Бауыржан Бақытбекұлы. Тәжікстан астанасы Душанбеде Азиядағы өзара іс-қимыл және сенім шаралары кеңесінің 5-ші саммиті аяқталды. Оған 10-нан астам елдің президенті қатысты. Тізімде Қасым Жомарт Тоқаев та бар. Мемлекет басшысы саммитте сөз алып, аймақтың тұтастығын сақтап, қауіпсіздігін нығайтуға қатысты бірқатар тың бастама көтерді. Әріптесім Гүлжан Марқабаева тарқатып айтсын. Тәжікстан Азия лидерлерінің саммитін алғаш өткізіп отыр, сондықтан болар тыңғылықты әзірлен. Тіпті жергілікті ақпарат көздері саммитке орай ел астанасы Душанбе 1 миллион гүлмен көмкерілгенін хабарлады. Гүлғаланың кешеден бері саяси салмағы артты. Кеңестің кезекті 5-ші отырысына 10-нан астам елдің бірінші басшылары келді. Бүгін Наурыз сарайына жиналған президенттерді саммит иесінің өзі қарсы алды. Бұл Қасым Жомарт Тоқаевтың Қазақстан Республикасының ресми президенті ретінде қатысып отырған алғашқы саммиті. Өлі ортақ тарих үшін ортақ сурет. Азиядағы өзара іс-қимыл және сенім шаралар кеңесінің кеңістігі кең. Егер оған мүше мемлекеттердің шекарасын картадан сызып қарасаңыз, Азиядағы халықтар мен елдердің 90%-ын қамтайтын алып аумақты көресіз. Әр 4 жыл сайын оған мүше мемлекет басшылары осындай дөңгелек үстел басында бас қосады. Олардың арасында саяси көзқарастары кереғар президенттер де болуы мүмкін, бірақ олар бірге проблемалар талқылайды, ақыр соңында мәмілеге келеді. Себебі қазіргі мемлекеттер түсінді, қандай қауіп-қатерге аймақ болып, өңір болып күрескен әлдеқайда тиімді. 1992 жылы Біріккен Ұлттар Ұйымы бас ассамблеясының 47-ші сессиясында Қазақстанның тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаев ұсынған идея ұлттардың ұстанымына айналды. Содан бері 27 жыл өтті, кеңестің қазір 27 мүшесі бар. Яғни уақыт өлшемімен алып қарасақ, кеңес құрамы жыл сайын бір мүше мемлекетпен толығып отырған. Кеңес мүше мемлекеттердің сенімінен шықты, үмітін ақтады. Негізгі идея шынайылыққа айналды, сондықтан оның қатарына қосылғысы келетіндер көп. Кеңес отырысы Қасым Жомарт Тоқаевты президенттік лауазыммен құттықтаумен басталды. Уважаемые главы делегации, прежде чем приступить к обсуждению вопросов повестка дня, күн тәртібіндегі мәселелерге өшпей тұрып, ең алдымен Қасым Жомарт Тоқаевты Қазақстан Республикасының президенттігіне сайлануымен құттықтаймын. Осы жауапты лауазымда сәттілік тілеймін. Сондай-ақ кеңес мүшелігіне енді қосылған Шри-Ланка елінің делегациясына да жемісті жұмыс тілегім келеді. Бүгінгі Азия қарқынды дамып келе жатқан алапат адами һәм табиғи ресурсы бар аймақ. Дегенмен аймақтағы мемлекеттерді алаңдататын проблемалар бар, және ол азаймай отыр. Терроризммен күрес, есірткі бизнесі, заңсыз қару айналымы, экологиялық ахуал, заңсыз миграция, әсіресе террористік топтардан келер қауіпті мейлінше азайтуға бәрі мүдделі. Саммит барысында сөз алған Қасым Жомарт Тоқаев халықаралық терроризмге қарсы іс-қимылдың бірлескен тәсілдерін әзірлеуді ұсынды. Выработка совместных системных подходов противодействию международному терроризму. Халықаралық терроризмге қарсы іс-қимылдың бірлескен жүйелі тәсілдерін әзірлеу өзекті міндет. Бұл зұлымдыққа қарсы күрес бойынша маңызды міндеттемелер Біріккен Ұлттар Ұйымы бас ассамблеясының 73-ші сессиясында қабылданған кодексте көрсетілген. Оны әлемнің 82 мемлекеті қолдады. Сол құжат кеңес кеңістігінде терроризм қатерінің алдын алу бойынша ұсыныстарды әзірлеу кезінде негіз болса деген ұсыныс бар. Сондай-ақ біз форумның жобаларын, бағдарламаларын және өзге де қызметін қаржыландыру үшін арнайы қор құруды ұсынамыз. Мұндай жаңа тетік кеңестің іскерлік қызметін ынталандырады. Адами капиталға инвестиция салу кеңеске қатысушы барлық мемлекеттердің экономикалық әл-ауқатына үлкен серпін бере алады деп ойлаймыз. Бұл тұрғыда Азиядағы этносаралық және конфессияаралық үн қатысуды дамытуға басты назар аудару маңызды. Тәжікстан президенті көрші Ауғанстандағы жағдайға алаңдаушылық білдірді. Кеңеске мүше мемлекеттерді бұл мәселеде тиімді шешімдер қабылдауға шақырған тәжік лидері елдегі экологиялық ахуалдың да қаупін айтып өтті. Оның айтуынша мұздақтардың тез еруі Орталық Азиядағы су тапшылығын тіпті өршітіп жіберуі бек мүмкін. Ауғанстандағы ахуалға бүгін Владимир Путин де жеке дара тоқталды. Ресей лидерінің айтуынша Сирия сергелдеңін шешуде Астана форматының ықпалы зор. Отмечу, что Россия оказывает всяческое содействие межафганскому диалогу. Ресей Ауғанстан диалогына жан-жақты ықпал етеді. Ақпан және мамыр айларында Мәскеуде Талибанмен Ауғанстан үкіметімен келіссөздер раунды өтті. Сирияда ұзақ мерзімді тұрақтандыруда аса маңызды міндет. Ресейдің қатысуымен Сирия аумағының басым бөлігі заңды үкіметтің бақылауына алынды. Ресей, Иран және Түркияның Астана форматындағы жұмысы нәтижесін берді.
Ал Кытай башысы Си Цзиньпин Азия мемлекеттерінің ерекшелігін ескере отырып, қауіпсіздіктің мүлдем жаңа қалыбын қалыптастыруды ұсынады. Ұжымдық қауіпсіздікке ұмтылуымыз қажет деген Кытай төрағасы бүгінгі туған күніне қарамастан 3 сағатқа созылған отырыста өз ойларын ортаға салды. Қытай Азия деген үлкен отбасының мүшесі ретінде бейбітшілікті ілгерілетуге және тәртіпті қорғау мен қамтамасыз етуге өз үлесін қосуды жалғастыра береді. Біз бейбіт даму жолымен батыл жүретін боламыз. Қытай бір белдеу бір жол жобасы аясында барлық елдермен ынтымақтасуға және сол арқылы өз тауарларын Қытай нарығында сатуға мүмкіндік жасауға дайын. Өзбекстанда арал мәселесі алаңдатады. Бүгін Шавкат Мирзиёев аралды аман алып қалу әлі де кеш еместігін ескертті. Өзбекстан президентінің ойынша жастар арасындағы радикализм мәселесі үлкен қауіптің алды. Проблема экологии, демография и миграция. Экология, демография, миграция, өмір сапасының төмендігі және білім. Бұлар әлеуметтік жанжалдардың негізгі себебі. Дәл осындай кезде экстремизм мен терроризм идеологиясы тұтанады. Әсіресе жастар арасындағы радикализация процесі ерекше алаңдатып отыр. Бірақ ең бастысы қазір әлем сенім дағдарысын өткеріп отыр. Ал елдер мен халықтар арасындағы қауіпсіздіктің негізгі кепілі сенім болып табылады емес пе? Сенім мен келісім бүгін мына дөңгелек үстел басына жиналған президенттер, премьер-министрлер мен делегация мүшелері тағы бір мәрте ортақ қорытынды жасады. Келісіп пішкен тон келте болмайды. Саммит қорытындысы бойынша мүше мемлекеттер Душанбе декларациясын қабылдады. Азиядағы өзара іс-қимыл және сенім шаралары кеңесінің жоғарғы органы мемлекет басшыларының саммиті енді 4 жылдан соң өтеді. Гүлжамар Қабаева, Еділ Ермекбаев, Алмаз Омырғалиев, Айдос Серікболұлы, Президент Телерадио кешенінің көмегімен Душанбеден хабар 24. Қасым Жомарт Тоқаев саммит аясында Қатар әмірі Шейх Тамим бен Хамад әл-Танимен кездесті. Тараптар екі жақты байланысты нығайтуға мүдделі екендіктерін айтып, бұған мүмкіндік мол десті. Қатар әмірі екі елдің қарым-қатынасын дамытуға кедергі тұстарды анықтау үшін арнайы комиссия құруды ұсынды. Екі жақты ынтымақтастық бойынша талқылайтын бірқатар мәселе бар. Қос ел арасындағы сауда-экономикалық байланыс әзірге жоғары деңгейде болмағанымен, біз Катардың көптеген елдерге, соның ішінде Қазақстанға инвестиция салу мүмкіндіктерін жоғары бағалаймыз. Сондықтан бүгін мен біздің елдеріміздің өзара ықпалдастығына әсер ететін маңызды бағыттарға тоқталғым келеді. Қазақстанның Катарға деген құрметі жоғары. Өзім бұл елде бірнеше рет болдым. Мемлекет өте қарқынды дамып жатыр. Сол себепті біздің елдеріміздің өзара байланысын арттыру үшін зор мүмкіндік бар деп санаймын. Сізбен жүздесіп отырғаныма қуаныштымын. Тағы да менің құттықтауымды қабыл алыңыз. Жұмысыңызға зор табыс тілеймін. Екі елдің басты жетістігі бұл сенім және жоғары деңгейдегі байланыс деп айтуға болады. Әрине, сізбен келісемін. Әлі де екі жақты ынтымақтастықты дамытатын тұстар бар. Біз Қазақстанға инвестиция салуға ниеттіміз. Сондықтан екі жақты байланысты дамытуға кедергі болып тұрған мәселелерді анықтау үшін бірлескен комиссия құру керек деп ойлаймын. Үкімет басшысы Ақмола облысына жұмыс сапарымен барды. Асқар Мамин онда елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың экономиканы әртараптандыру бағытында берген тапсырмаларының және президент Қасым Жомарт Тоқаевтың сайлауалды бағдарламасының орындалу барысымен танысты. Премьер-министр сапары барысында қарапайым заттар экономикасы, инвестиция, машина құрастыру, агроөнеркәсіп кешен дамыту және туризм салаларының аяғалысына ерекше назар аударды. Үкімет басшысы аймаққа келе сала Көкшетаудағы ауыл шаруашылық техникаларын құрастыратын зауытқа ат басын тіреді. Мұнда жылына 1,5 мыңға жуық техника шығарылады. Өндіріс ошағы келешекте 5 мың дана техника құрастырып, 400 адамды жұмыспен қамтуды жоспарлап отыр. Сол үшін жыл сайын жаңа өнім түрлеріне керек келеді. Сейчас у нас запускается полная линия сборки. Біз биыл Беларус тракторларын жинауды қолға алдық. Қазір осы цехтің жанынан тағы бірнеше өндіріс алаңдары салынып жатыр. Олардың құрылысы аяқталған соң қазіргідей барлығы бір жерде емес, дәнекерлеу, жинау, құрастыру секілді процестер бөлек-бөлек жүргізіледі. Көкшетауда 2005 жылдан бері КамАЗ жүк көліктері құрастырылады. Бұл Қазақстан мен Ресейдің бірлескен жобасы. Мұнда да биыл өндіріс қарқын ала бастаған. Ал зауыт жылына 1,000-нан астам техника шығарып жүргенмен, бұл көрсеткішті 2-3 есеге арттыруға қауқарлы. Бірақ барлығы тапсырысқа байланысты. Көкшетауда енді мүгедектер арбасы да жасалады. Жергілікті зауыттардың бірі осындай жаңа өнімді үкімет басшысының назарына ұсынды. Мемлекет қолдаса, өндіріс ошағы мұндай қондырғыларды көптеп шығаруға дайын.
Премьер-министр сапар барысында Копа көлінің жағасындағы қонақ үйге де бас сұқты. Айта кетейік, жергілікті билік осы көлдің жағасын биыл түбегейлі өзгертуді жоспарлап отыр. Ал ішкі туризмді дамыту үшін мұнда қыруар жұмыстар атқарылмақ. Начиная отсюда, хотим пробить вот с этой точки, вот мимо церкви, шахты, мост, и все, все дома снести и отбить. И уже отсюда сделать набережную. Сапар аясында Асқар Мамин Көкшетауда бірнеше шағын және орта бизнес нысандарында болып, қарапайым заттар экономикасы бағытындағы жұмыстарды жандандыруды тапсырды. Ал облыстық әкімдікте өткен жиында үкімет басшысына өңірдің әлеуметтік экономикалық даму барысы, халыққа жасалып жатқан әлеуметтік көмектер туралы баяндалды. Мәселен, облыс әкімінің айтуынша, биыл әлеуметтік салаға 129 миллиард теңгеден астам қаржы бөлу қарастырылған. Бұл қаражатқа 3 балабақша, 6 мектеп және 5 аурухана салу жоспарланып отыр. Ал атаулы әлеуметтік көмекті жыл басынан бері аймақта 116 отбасы алған. Дамир Берікұлы, Анатолий Полянный, Көкшетаудан, хабар 24. Нұротандықтар партия төрағасының атынан дәрігерлер мен мейірбикелерді кәсіби мерекелермен құттықтап, оларға ерен еңбектері үшін алғыс білдірді. Елбасының бастамасымен елімізде денсаулық сақтау саласын дамытуға ерекше ден қойылып отыр. Нұротан партиясы төрағасының бірінші орынбасары Мәулен Әшімбаевтың айтуынша, президент Қасым-Жомарт Тоқаев та осы жұмыстарды әрі қарай жалғастыруға мүдделі. Нұротан партиясының өкілдері келіп кәсіби мерекеңізбен құттықтағаны үшін ерекше қуаныштымыз. Бұл елбасымыздың денсаулық сақтау саласына деген қамқорлығына нәтиже екені сөзсіз. Алдағы уақытта осы жұмыстар жалғасады деп сенеміз. Қасым Жомарт Тоқаев өзінің бағдарламасында денсаулық сақтау ісіне үлкен көңіл бөлуде. Биыл Қазақстан жазушылар одағының құрылғанына 85 жыл. Мерейтойға орай еліміздің түкпір-түкпірінде түрлі шаралар өтіп жатыр. Кезекті бір жиын бүгін Алматыда өтті. Президент әкімшілігі ішкі саясат бөлімінің меңгерушісі Аида Балаева қаладағы қаламгерлермен кездесті. Сонау 1934 жылы қазақ жазушыларының бірінші құрылтайында қазығын қағып, шаңырағын көтерген жазушылар одағы бүгінде руханияттың орталығына айналған. Ұлттың әдебиетін жасаған қарымды қаламгерлердің көші үзілген емес, заман талабына сай тынысы ашылып, бағыты кеңейіп келеді. Қазақ әдебиеті өз қазанында өзі қайнай бермей, әлемдік кеңістікке шықса, әлемдік қауымдастықтың араласа, бүкіл дүниежүзіндегі қаламдастармен танысып білісіп, өз шығармаларымен биіктерге, белестерге көтерілсе деген оймен көптеген бір шетелдік байланыстарға қол жеткіздік. Халықаралық поэзия фестивалін өткіздік. Жақындағана әлемнің 6 тіліне аударылған заманауи қазақ әдебиетінің үздік туындыларының антологиясы жарық көрді. 160 қазақстандық автордың таңдамалы шығармалары енген бұл туынды әлемнің 90-нан аса еліне таралмақ. Жазушылар одағының облыстық бөлімшелерінің жұмысы да жанданып келеді. Түркістандық 25 қаламгердің өзінің сайтын ашу, қаламгерлер сайтын ашу. Тұран Түркістан журналының дүниеге келуінің өзі де облыстағы қаламгерлерге қолдау, қуаттау, солардың дүниелерін, жас таланттардың жарыққа шығуына үлкен мүмкіндік. Және ол тек қана республикалық емес, халықаралық деңгейдегі түркі халықтарына ортақ журнал деп есептеп отырмыз. Биыл тағы бір асу 85 жылдығын атап өткелі отырған жазушылар одағына бүгін ел президенті атынан қызметтік көлік сыйға тартылды. Бағдарламаларды халыққа жеткізуде қаламгерлердің рөлі өте зор. Сондықтан осындай үлкен тарихи кезеңде еліміздің тұрақтылығын нығайтуға, руханиятымыздың кемелденуіне өздеріңіздің рольдеріңіз өте зор, шығармаларыңызда осы құндылықтарды насихаттау берулеріңіз тиіс деп ойлаймыз. Айта кетейік, шілде айында Нұр-Сұлтан қаласында Еуразия астаналары қаламгерлерінің форумы өтпек. Сондай-ақ 42-те Азияның 46 мемлекетінен келетін 100-ден астам ақын жазушы елімізде бас қосады. Гүлжан Көленқызы, Ерлан Абжанов, хабар 24, Алматы. Қарағанды қаласының Пришахтинск шағын ауданында денсаулық сақтау нысаны игілікке берілді. Мұнда халыққа амбулаторлық, стационарлық көмек көрсетіледі. Жаңа медициналық мекеме күніне 80 адам қабылдай алады.
Зарият Азизова 20 жылдан астам тәжірибесі бар анестезиолог-реаниматолог маман. Қазір осы клиникадағы жан сақтау бөлімінің меңгерушісі болып қызмет етеді. Медициналық орталық жақындаға ашылса да күніне кем дегенде 3-4 операция жасаймыз дейді дәрігер. Сколько я работаю, столько я обучаюсь. Заманмен бірге даму керек. Түрлі науқастар болады. Өлім аузында тұрған адамды алып шығып, аман алып қалу оңайға соқпайды. Есімде қалған қиын операциялардың бірі ол жүкті әйелге жасалған операция болды. Дәрігерлерге уақытылы жүгінбей үйде түрлі дәрілер ішіп, нәтижесінде сепсиске шалдыққан. Болашақ ана мен баланы аман алып қалу үшін қолдан келген мүмкіндікті жасадық, аман алып қалдық. Заманауи клиникада балалар мен ересектерге кеңестік диагностикалық көмек көрсететін медициналық орталық бар. Мұнда жоғары санаттағы білікті мамандар қабылдау жүргізеді. Атап айтсақ, кардиолог, пульмонолог, жалпы хирургия, ревматолог пен гинеколог мамандардың көмегіне жүгіне алады. Киста 8 сантиметров. Менің жасымда бірден екі операция жасату оңай емес. Дегенмен дәрігерлер бар көңілін маған аударып, медбикелер де көмектерін көрсетті. Мені ажалдан арашалап қалды. Қазір жағдайым жақсы, барлық ағзамды әрі қарай тексеріп емдетіп жатырмын. Ақ халатты абзал жандарға алғысымды айтамын. Мұндағы хирургиялық бөлім 7 бағыт бойынша қызмет көрсетеді. Зертханалар мен операциялық залдар, жансақтау бөліміндегі палаталар заманауи жабдықтармен қамтамасыз етілген. Бұл жаңашылдық эндоскопиялық жедел емдеу мүмкіндігін береді. Айнұр Абдиева, Сайлау Илков, Қарағанды, хабар 24. Маңғыстауда ерлігімен елге танылған полицейлер көп. Соның бірі Асқан Қадыршаев. Тәртіп сақшысы мұнайлы ауданда патрульдік кезекте жүрген кезінде өртке оранған үйден 4 адамды алып шыққан. Ал тапа-тал түсте дүкеншіге қару кезенген қаскөйді Нұрғали есімді полицей қолға түсірді. Қызметте қырағылық танытқан сақшылармен өңірдегі тілшіміз Талғат Исламұлы кездесті. Теңіз жағасындағы қаланың қауіпсіздігін тәртіп сақшылары атпен, жол талғамайтын жүрдек квадроциклмен және дыбыссыз қозғалатын электромобильдермен жүріп бақылайды. Біз сұхбат алуға келе жатқан екі жігіт автопаркі осындай көлік түрлерімен жарақтанған полиция жасағының құрамында қызмет етеді. Саламатсыздар ма жігіттер? Қалдарыңыз қалай? Биылғы мамыр айында Басқұдық елді мекенінде екі қабатты үй өртенді. Оны көріп көмекке ұмтылған патрульдік жасақ құрамында Асқан Қадыршаев та болды. Түтінге оранған үйге жедел кіріп, полицейлер 4 адамды қауіпсіз жерге алып шықты. Оларға алғашқа медициналық көмек көрсетіп, дәрігерлер келгенше жанында болды. Тотас бір отбасының өмірін құтқарып қалған ол қазірде өз қызметінде жүр. Жалынға кіруге қорқыныш болған жоқ па? Әрине, адам болғаннан кейін болды, бірақ біздің міндеті болғандықтан алғаш көмек көрсетуімізге тиіспіз. Алда уақытта өрт болған жағдайда және де басқа да көмек керек болған кезде біз әрдайым көмектесуге дайынбыз. Ал Нұрғали қарусыздандырған ер адам тал түсте 32-ші Б шағын аудандағы дүкенге кіреді. Ыстықтан шөлдеген полицей мұнда салқын су алуға келген екен. Тапанша ұстаған мас жігітті көрген бойда жедел қимылдап, оның қаруын тартып алады. Әріптестерін шақырып, күдіктіні тапсырады. Ол бұған дейін патрульдік жасақта болған еді. Қазір ювеналды полиция инспекторы атанды. Қалашылық рейдке шығып, кәмелетке толмаған балалардың құқық бұзушылыққа бармауын қадағалап жүр. Мектептен тыс алмақта жүреміз. Рейдке әр субботы мен воскресенье біздер шама кенше шығамыз. А күндізгі мезгілде түнгі 11-ге дейін былай жүреміз көшеде. Көп дегенде бір 2-3 болады. Жалпы профилактикалық іс-шаралар жүргізіледі біздің тарапымыздан. Сол себепті қылмыс жоқ бізде. Бұл жігіттердің ерлігін басшылық ескерусіз қалдырған жоқ. Бұрын аға лейтенант болған Асқан бүгінде капитан. Ал Нұрғалидің қызметтік шені аға сержанттан лейтенантқа өсті. Біз өз міндетімізді марапат алу үшін емес, қоғам қауіпсіздігін сақтау үшін атқарамыз дейді олар. Расында да мүгедек адамның жолдан өтуіне көмектесіп, оталмай қалған көлікті орнынан қозғауға ұмтылған ақтаулық полицейлер туралы әуесқой түсірілім әлеуметтік желіде көп. Талғат Исламұлы, Саламат Бекбаев, Ақтау, хабар 24. Елорданың ішкі істер департаменті оқушыларды марапаттады. Олар айдың күннің аманда балаларға қару кезенген 51 жастағы күдіктіні ұстауға көмектескен болатын. Қазір осы оқиға бойынша қылмыстық іс қозғалған. Ал күдіктіні қолға түсірген патрульдік полиция қызметкері Руслан Шмидт мемлекеттік марапатқа ұсынылды. Нөмірі 27-ші және 37-ші мектеп оқушыларының ата-аналары мен ұстаздарына да алғыс жарияланды.
Сегодня мы... Полиция департамента бастығының бұйрығымен жас қызметкерлерімізбен батыл балаларды марапаттадық. Қаруланған қылмыскерлерден тайсалмай, төтеп бере алған батыл оқушылар еліміздің ертеңі. Осында ер жүрек ұрпақ тәрбиелеген ата-аналар мен ұстаздарға мың алғыс айтамын. Петропавлдық Сергей Тимофеев ескі тұрмыстық заттар жинауға әуес. Құрылыс компаниясын басқаратын кәсіпкер кеңсесінің бір бөлмесінен мұражай ашқан. Қазір мұнда жағылай қойылған самауыр, өтек, радио, сағаттар көзге ыстық көрінеді. Ескі заттардың арасында әлі күнге жұмыс деп тұрғандар да бар. Мұражайдың бір бұрышына кеңестік кезеңнің газеттері мен жарыс кубоктар қойылыпты. Старые швейные машинки. Маған ескі тігін машинасы ыстық көрінеді. Оның дыбысы балалық шағымды еске салады. Сонымен қатар фотоаппараттар бар. Қазір екінің бірі суретке түсіреді. Ал біздің кезімізде ол сирек кездесетін нәрсе. Әзірге айтарымыз осы, эфирде қайта жүздескенше.